o'zbekiston respublikasi prezidentining eki miң жigirmalarinchi еkі miңg yigirmа үшhінші yillardaа qoraqalpog'iston ресpublikasini социалдық экономикалық рivojlандыру ләжлары хақындағы қарар тикарда бүгінгі күні аймағымыздың барлық жергілікті орындарында халықты социалдық жақтан қорғау халық қожалығы тарауларын реформалар рivoжландырып іспірмерлікке кең жол ашу сияқты белгіленіп өілген уазифаларға байланысты ләжлар көріліп жатыр қарардың мазмұнына келетін болсақ онда хәр бір аймақтың өзгешелігінен келіп шығып ма шешіміне айрықша этібар берілген ауылдық орынларға су табиғи газ электр тармақтарын жеткіріп беру халыққа медициналық қызмет көрсету дәрежесін асыру мектеп һәм мектепке шекемгі білімдендіру тарауын жаңа басқышқа көтеру барысында олардың имаратларын жаңадан құру һәм ірі оңлаудан шығару уазифалары жоғарыдағы қожетте өз көрінісін тапқан қарар талаптарның орылануын тәменлеу бойынша көрілі жлар арнаулы министрлік bian қадағалауға алынған һәм сол сияқlы qoraqalpпog'iston республикасы әділдік министрлігі тарафнan де ләжлар көрілмекте. жақында министрлік уәкіллері қожел районында болып райондағы ауыр жағдайға түсіп қалған аймақтарда үйрену жұмыстарын өткерген еді o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming yigirmanchi yil o'n birinchi noyabr kungi ikki ming yigirma ikki ming yigirma uchinchi yillarda qorqalpog'iston respublikasini kompleks rivojlantirish chora tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi mazkur qarorga asosan xo'jayli tumanidagi ikkita ovli fuqarolar yig'ini ya'ni qumshqin hamda sarshongil ol fuqarolar yig'ini dasturga kiritilib bu hududlarda joylashgan ikkida to'qqiz kilometr ichki yo'llarni joriy ta'mirlash belgilab berilgan bundan tashqari mashinahab hududidagi aholiga ichimlik suv tarmoqlarini yetkazish berish rejalashtirilgan edi bundan tashqari qumshqonoli fuqarolar yig'inida to'rt guruhli to'qson o'ringa mo'ljallangan ikki qavatli maktabgacha ta'lim muassasasi bugungi kunda qurib bitkazildi hamda foydalanishga qabul qilindi shuningdek aholida aholini ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida o'n to'rtta bir foizdan yigirma ikki foizgacha suv tarmoqlarini yetkazish belgilab berilgan edi hamda bugungi kunda ushbu belgilangan dasturda belgilab o'tilgan chora tadbirlarni hammasi hozirgi kunda amalga oshirildi биылғы жылы біздің міне ауыл фұқаралар жиынымызда құмжықан атындағы үлкен қуаныш болды тазадан мінекей екі этажлы 90 орындық дет сад құрылып бітіріліп барлық қолайлықтарға ие міне халқымыз қуанып ватырыпты бұл балалар бақшасы 400-ден астам қожалыққа қызмет етеді барлық мүмкіншіліктер бар екен міне жаңа көрдік аралап xudo қалесі ұсында u tarbiyalangan bolalar елімізге ата onasiga қызмет etgan azamatlar yetishadi xudo xohlasa manakey boshchilarimizga prezidentimizga басшыларымызға, президентімізге mumkinchiliklar барлық elimiz obod bo'lib Еліміз yo'llar ham asfaltlandi т су kelib келіп mana rahmat aytamiz айтамыз барлық басшыларға, ауыл қаралар жиыннан үлкен екі этаж тоқсан орынға мөлшерленген ә, сол балалар бақшасы ә, құрылып берілді міне бұның үшін біздің халқымыз і ә, қуанышлы... Көп, сұрандық, мінекеy солардың hammasi әнабатқа алынды. мемлекет iсабынан үлкен екі қабатлы бақша құрылып берілді бұның үшін біз халқымыз атынан үлкен міннеттаршылық білдіреміз халқымыздың осы жерде ұл қыздары үлкен дәрежедегі осы мемлекеттің бүгінгі білмендіру тарауына жауап беретұғындай бір са саналы сауатты сондай бір балалар өсіп шығады деген үлкен сенімдеміз міне халқымыз жuda қуаныватыр міне бұқаролар жиында сегіз жүз он шаңырақ жасайды соның бір мың бес жүз хаял қыздар болады мінекей жас шаңырақтарға жәрдем беру hamma таманы есапқа алынған барлық мемлекет талабына жауаb беретұғындай әрекет етіп ватыribd мінекей әділдік министрліктен келіп біздерін жай жағдайларымызды көріп ауыр құдытқа кірген ә, соларды құмжықын ә, ауыр ауыл жиынының со есабынан қандай жұмыстар ісленгені, қайын, қандай жұмыстар іслену алдында тұрғандығы мен солардың хәммесін есапқа алып мінекей бүгін ә, біздерге мейман болып осы жағдайларымыздың хәммесін көріп жатыр